Сәлем қыздар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте керемет болып шығатын творожный пирог, яғни сүзбелі пирогты жасап көрсетемін. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте оңай әрі дәмді болып шығады. Ең алдымен қамырын жасап алуымыз керек. Ол үшін бізге електен өткізілген ұнымызға осындай морозильниктен шыққан сары майымызды ұнға ауната отыра теркіден өткізіп алып, крошка жасап аламыз. Крошка жасап алғаннан кейін біз бір қасық разрыхлитель саламыз. Оны да жақсылап араластыруымыз керек. Содан соң жұмыртқамызға шекерді салып, шекер ерігенше араластырып алғаннан кейін жұмсақ қамыр илейміз. Біздің қамырымыз өте жұмсақ және де қолға жабысқыш болып келеді. Дайын болған қамырды жарты немесе 1 сағат холодильникте ұстаймыз. Осы аралықта біз салмасын дайындайтын боламыз. Қамырымыз дайын, енді салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге творог, яғни сүзбе, 1 кесе шекер, қаймақ және де 1 дана жұмыртқа керек. Осыны жақсылап блендердің немесе миксердің көмегімен езіп аламыз. Енді алдын ала майлап қойған формамызға қамырымызды әдемілеп орналастырып шығамыз. Жан-жағын барлығын тегістейсіздер. Содан соң дайын салманы құйып, қызып тұрған пеште 60 минут пісіріп аламыз 160 градуста. Міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Бір жасағаннан өте керемет болып шығады. Және де видеоны соңына дейін қарасаңыз, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған салтанат, назарларыңызға рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.